Саламатсыздар ма балалар? Бүгін 2-ші сынып математика сабағынан 71-ші сабақ. Сабақтың тақырыбы тең топтармен санау, тең топтарға бөлу. Бірінші тапсырма: суретке қара. Әр бумада неше зат бар? Осында 2, 3, 4, 5 бумада неше зат барын есепте. Қосындысын тап. Енді біз бірінші 2 буманы тауып алатын болсақ, біріншіде 1, 2, 3, 4, 5 зат бар, 5, 6 зат бар. Бір бумада 6 зат тұр. Мынада 6 зат бар. Және тағы осындай бумаға қосатын болсақ, 6-ға қосамыз, 6-ны тең болады. Бізде 12. 2 бумада 12 зат болады. 12-ге тағы 6-ны қосасың, тең болады 18. Бұл 3 бумада. Осылай қосып кете береміз. Енді екінші бумада 4 баскетбол добы бар. Және осында 2 бумада қанша доп болады? 4-ке 4-ті қосамыз. 4 тең болады 8. Және 4-ті қосамыз. 3 бумада тең болады 12. 3 бумада және бұған тағы 4-ті қосамыз, тең болады 16. Бұл уже 4 бумада болып кетеді. Келесі футбол добы 1, 2, 3, 4, 5 доп бар. 5-ке 5-ті қосамыз. 2 бумада 10 доп болады. Және 5-ті қосамыз. 3 бумада 15 доп болады. Және 5-ті қосамыз. 4 бумада 20 доп болады. Осылай 20-ға тағы 5-ті қосамыз. 5 бумада 25 доп болады. Мына жерде бильярд шаригі бар. Бұл жерде мысалы 3 доп қосамыз, 3-ке тең болады 6. 2 бумада 6 доп болады. Және қосамыз 3 тең болады 3 бумада 9 доп болады. Осылай қосып кете береміз. Келесі тапсырма: суретке қара. Есептің шешуін түсіндір. Әмірде 12 доп бар. Ол доптарды әр қорапқа 6-дан салды. Неше қорап қажет болды? Енді 2 қатардан, бұл жерде 12 доп бар. 2 қатардан 6-6-аудан 12 доп бар. Бізге 2 қорап қажет. 6-6-аудан бөліп салу үшін. Келесі тапсырма: дене шынықтыру сабағында мұғалім 28 оқушыны әр қатарға 7-ден тұрғызды. Неше қатар болды? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Бірінші қатарымыз кетті. Және 7 қатар қосамыз. Және 7 қосамыз. Және 7. Енді 2 7-ні қосамыз 14. 2 7-ні қосамыз 14. 14-ке 14-ті қосамыз. Бізде 28. 1, 2, 3, 4. Бізде 4 реттен 4 қатар шықты. Келесі тапсырма: досыңмен бірге есепте. 8-ге 8-ді 4 рет қосамыз. 8-ге 8, 16. 8-ге 8, 16. 16-ға 16 қосамыз. Тең болады бізде 32. 50-ге 50-ді қосамыз. 100. 20-ны 3 рет қосамыз. 20-ға 20, 40. 40-ға 20, 60. 100, 200, 300, 400 болады. 30-ға 30, 60. 60-ға 30, 90. 300-ге 300, 600. 600-ге 300, бізде 900 деген сан шығады. Келесі тапсырма: сырым мен алмас белтемірге тартылды. Бүгін сырым 15 рет, ал алмас одан 4 рет кем тартылды. Алмас бүгін белтемірге неше рет тартылды? Бұл жерде сызбасымен берілген. Бізге біріншіге мына сызба кетеді. 15 рет, алмас одан 4 рет кем тартылды. Демек, бізде 15-тен аламыз 4-ті, тең болады 11. Бізде сырым 11 рет тартылды. Келесі: сырым белтемірге 15 рет тартылды, ал бұл алмасқа қарағанда 4 рет артық. Бірінші сызба сәйкес келеді. Алмас бүгін белтемірге неше рет тартылды?
сырым 15 рет, алмас 4 рет артық, және 15-ке қосамыз 4-ті тең болады 19. Алмас бүгін белтемірге 19 рет тартылды. Келесін өзіміз шығарып табамыз. Соңғысы өте оңай. Тапсырма сіздерге. Келесі тапсырма бірдей қосылғыштардың қосындысын ата. Көңілді старт эстафетасына қатысқан әр командада 5 оқушыдан болды. Осындай 7 командадан неше оқушы болды? Әр командада 5 оқушыдан 7 команда. Бұл жерде 5-ті 7 рет қосып шығамыз. 5 қосу, 5 қосу, 5 қосу, 5 қосу, 5 тең болады. 5-ке 5-ті қосамыз 10, 10, 15, 20, 25. 7 командада бізде 25 оқушы болды. Келесі, мен спорт туралы не білемін атты білгірлер сайысына қатысқан әр оқушыға 10 сұрақтан қойылды. 5 оқушы барлығы неше сұраққа жауап берді? Бірінші шартын, әр оқушыға 10 сұрақтан астына 5 оқушы барлығы неше сұрақ жауап берулері тиіс. Енді 5 оқушыдан болса, сіздер 10-ды 5 рет қосып шығасыздар. 10 қосу, 10 қосу, 10 қосу, 10 қосу, 10 тең болады 50. Болмаса, сіздерге оңай жолын көрсетейін, 10-ды көбейтеміз 5-ке. 10 көбейту 5 десеңіздер болады. 5-ті 0-ге көбейтеміз 0, 5-ті 1-ге көбейтеміз 5, 50 шықты. Екінші жолы. Келесі тапсырма, спорттық би сайысына қатысушылардың әрқайсысы 2 биден биледі. 6 қатысушы неше би биледі? Бірінші жолы 2-ні көбейтеміз 6-ға тең болады 2 жердегі 6 12. Болмаса, екінші жолы 2-ні 6 рет қосып шығасыздар. 2 қосу 2 қосу 2 қосу 2 қосу 2 қосу 2 тең болады 12. Бүгінгі сабақ осымен балалар аяқталды. 6-шы тапсырманы өзіміз ойын ретінде шығарамыз. Каналға тіркеліп қойыңыздар. Сау болыңыздар.